Оңтүстік Қазақстан облысының әрбір тауы мен тасы тұнып тұрған тарих десек қателеспеспіз. Тек соның біз біле бермейтін тұстары көп, жұмбағы мол, таңға жайып таң балтас. Арыс қаласының іргесіндегі Күлтөбе қорғанында қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан археологтар ерекше жазуы бар тас тапты. Ғалымдар құнды тарихи жәдігер бір кездері осында мекендеген қаңлы тайпаларына тиесілі болуы мүмкін деген болжам жасады. Ал қаланың іргесіндегі қорғанның қай заманға тән екенін аршып алынған өзге заттар анықтап береді. Арыс өзенінің дәл осы тұсы иілген қылыш сияқты бұралып ағып жатыр. Сондықтан да бұл жер қылышсар деп аталып кеткен. Это место. Бұл жердің табиғаты өте қолайлы. Айнала алақандағыдай көрінеді. Сондықтан мұнда көшпенділер көптеп қоныстанған. Біз бұл маңнан үлкен тарихи орындардың шоғырын таптық. Бірнеше ескі қалашықтар бар. Мына үлкен Күлтөбе. Оның арғы жағында көрініп тұрған ескі қорған ол Қостөбе. Мұнда тіпті сақ дәуіріне тиесілі Майтөбе қорғаны да бар. Тарих ғылымдарының докторы Александр Подушкин бастаған археологтар қылышсар қойнауындағы көне қорғандарды зерттеу жұмыстарымен бірнеше жылдан бері айналысып келеді екен. Жақында сол маңнан тағы бір көне қорымның орнын тауыпты. Археологтар бұл тарихқа үлкен жаңалық болуы мүмкін дейді. Пока кучу сделайте. Кучу сделайте и обнажите контуры камер. Арыс өзенінің іргесіндегі Күлтөбе маңында қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан археологтар тағы бір көшпенділер тарихына барасты тың дерекке тап болды. Осындағы мынау табылған таңбалы тас 2-ші және 4-ші ғасырда осы жерлерді мекендеген қаңлы тайпаларына тиесілі дейді. Және осы бір жапырақ таңбалы тас қазақ тарихының тереңде жатқанын тағы да дәлелдейді. Және осындан табылған мына сияқты көптеген бұйымдар сол кездегі көшпенді тайпалардың өркениетінің қаншалықты деңгейде дамығанын көрсетеді. Тастағы бір таңбаның өзі қаншама сөйлемдердің жиынтығы болуы мүмкін. Бұл сол кездегі тайпа көсемдерінің жарлығы не хат алмасу тәсілі екені анық дейді тарихшылар. Соңғы 12 жылдың ішінде жүргізілген қазба жұмыстары барысында көне қорғаннан осындай құнды 15 таңбалы тас табылған. Здесь существует информация государственного значения. Бұл жерде мемлекеттік маңызы бар құнды жәдігерлер табылуда. Сол кездердегі Самарқанд, Бұқара, Шаш және Кеш қалалары сияқты бұл жерде де үлкен орталық болған. Сондықтан бұл жаңалық біздің тарихымыздың түптөркіні тереңде жатқан тағы дәлелдейді. Таңбалы тас, су таситын қышқұмыра, жебе ұшы сияқты тарихи жәдігерлерді көне қорғанда қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық институтының жас археологтары тауыпты. Ал түрлі ыдыстар мен қыш күйдіретін мына пештің жасалу құрылымы өте жоғары. Бұл пеш ертеде қорған салуларға айналған, не қыш жасауға арналған пеш болып есептеледі. Бұл сол біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші 4-ші ғасырларға тән. Осы қоныстың өзі тарихқа үлкен бір сенсациялық не әкелмесе де үлесін қосады деп ойлаймын. Қорғаннан табылған таңбалы тастар мен көне жәдігерлер шетелдік ғалымдарды да қызықтырып отыр. Бір метр тереңдікте қазылған жерден шыққан бұйымдар мен ескідің орны сол кездегі тарихы аз зерттелген қаңлы тайпасының сауаттылығы мен архитектуралық жағынан да жоғарғы болғанын көрсетеді дейді халықаралық экспедиция мүшелері. Вот сегодня нам открылись. Бүгін біз батпақпен сыланған өте сирек кездесетін сақталып қалған үйдің орнының қаңқа құрылымын таптық. Бұл сол кездегі өмір сүрген жазуды меңгерген жандардың архитектуралық деңгейінің өте жоғары болғанын көрсетеді. Бұл бірінші курсты тамамдаған Фариза Кемалова археологиялық қазба жұмыстарына өз сұранып келіпті. Жазғы демалысын курстастарымен бірге қызықты өтіп жатыр дейді болашақ тарихшы. Бұл жер көбінесе ортағасырлық шұңқырлармен бөлінген тұрғын үй есебінде. Біздің тауып жатқан ыдыстарымыз тарихқа көптеген өзгерістер енгізуі мүмкін. Себебі бұл жерде қыш ыдыстарда қаңлылардың жазуы табылып жатыр. Бұл дегеніміз олардың өте үлкен дәрежеде мәдениетінің жақсы дамығанын білдіреді. Көне қорғаннан тіпті сармат тайпаларының таңбасы белгіленген қыш сынығы да табылыпты. Тарихшылар ойынша соған қарап қаңлылардың өзге тайпалармен байланысы болған және мәдениеті жоғары екенін көруге болады. Мы с полной уверенностью можем говорить. Бұл жерде қоныстанған халықтың сармат тайпаларымен тығыз байланыста болғанын нық сеніммен айта аламыз. Осы жерден табылған таңбаларға қарағанда қаңлылар мен Азияны мекендеген сарматтар арасында қарым қатынас жақсы жолға қойылғанын көрсетеді. Жалпы биыл Қазақстан археологиясында табысты жыл болып басталды. Тарихи жазбаларда Испиджаб атымен белгілі Сайрам ауданының орталығынан археолог ғалымдар 2600 дана күміс теңге мен алтын бұйымдар тапты. Баға жетпес көмбе Наубайхананың тандыр пешіне жасырылыпты. Орта ғасырларға тиесілі монша іргесінен табылған көмбенің Қазақ тарихы үшін орны ерекше дейді ғалымдар.
Теңгенің бір шетінде Құранның сүрелері жазылса, екінші жағында патшалардың аттары жазылуы мүмкін. Сондықтан ол қай патшаның тұсында шыққаны, кімге жазылғаны, или басқа жақтан алып келінді ма, или осы Қазақстан территориясында жасалынған ба, не болмаса осы сайрамда жасалуы мүмкін, ол алдағы зерттеуде ғана айта аламыз. Көне қалашықтың батыс бөлігінен табылған теңгелер мен алтын бұйымдарда бейнеленген оюлар сол кездегі зергерлік өнердің жақсы дамығанын көрсетеді. Мұндай бағалы заттар осыған дейін еліміздің аумағында жүргізілген археологиялық қазба жұмыстар кезінде мүлдем кездеспеген, сонысымен де құнды. Табылған бұйымдар Қазақ хандығының сол кездегі қаржы экономикалық саясатын зерттеуге мүмкіндік береді дейді мамандар. Жәдігерлерді зерттеген ғалымдар алғашқы тұжырымында жариялады. Он теңгелердің ең соңғы шыққан жылы 1421 жыл болып отыр. Ал 1428 жылы Ұлықбектің реформасы болған. Реформада теңгелер ауысқан. Ол ауысқан теңгелердің, реформада ауысқан теңгелердің біреуі де жоқ. Сол шамамен біз 1425 жылы көмілген деген болжамымыз дұрыс болады деп отырмыз. Тарих толқынында халық деген атау алған жаңа стратегиялық бағдарлама қазақтардың ұлттық тарихының көкжиегін кеңейтіп, ұлттың жаңа тарихи дүниетанымын қалыптастырады дейді ғалымдар. Қазақстан тарихын нақты ғылыми тұрғыда жаңа методология және де жаңа көзқарас аясында оны жазу ең басты идеология біз егемендігіміз болу керек. Біз тарихымызды шынайы жазуымыз керек. Әрбір тасын түрсең тарих болып сөйлейтін ұланғайыр Қазақ даласында талай сырды қойнауына басып, зерттелмей жатқан қорғандар мен топырақ басып қалған орындар жетерлік. Ғалымдар жаңа бағдарлама осындай орындардың зерттеліп, тәуелсіз Қазақ тарихына қатысты тың деректердің беті ашылатынына сенімді.